Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша елімізде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы жүзеге асырылуда. Бұл жоба әлеуметтік инженерлік инфрақұрылым мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты дамытуға бағытталған. Хабарымыздың бүгінгі санында денсаулық сақтау және білім беру саласында күрделі жөндеуден өткен әлеуметтік маңызы бар нысандар туралы айтатын боламыз. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша денсаулық сақтау саласында бірнеше нысандар қалпына келтіріліп, өз жұмысын бастауға әзірленуде. Солардың бірі Павлодар қалалық нөмірі 1-ші ауруханасының шұғыл жәрдем көрсету бөлімшесі. Медициналық мекеменің жағдайымен Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов танысты. Айта кетерлігі, қалалық аурухананың жаңа корпусы шұғыл және жоспарлы науқастарды қабылдауға дайындалып жатыр. Бұл бөлімшенің негізгі міндеті пациенттерді қабылдау, диагностика жасау және шұғыл көмек көрсету. Өткен жылы шұғыл көрсеткіштер бойынша ауруханаға 62 мың адам түсті, оның 16,5 мыңы ауруханаға жатқызылды, ал қалғандары амбулаториялық емделуге жіберілген болатын. Аурухана басшысы Нұрлан Жұмажановтың айтуынша, пациенттердің үлкенлігі дұрыс сұрыптауды қажет етеді. Бүкіл әлемде қолданылатын триаж сұрыптауға сәйкес пациенттер қызыл, сары және жасыл санатқа бөлінеді. Пациенттің қай топқа жататындығы бірнеше минуттың ішінде анықталып, тиісті бағыт бойынша емдеуге жіберіледі. Бөлімшедегі операциялық бөлмелер эндоскопиялық бейне түсірілім және мобильді диагностикалық құралдармен жабдықталған. Мұнда реанимациялық зал, барлық операциялық блок, таза бөлмелер кешенінде бар. Реаниматологтың жұмыс станциясы онлайн режимде бірден 16 пациенттің өмірлік маңызды көрсеткіштерін көрсетіп, олардың халін қадағалауға мүмкіндік береді. На ней можно проводить эндоскопические операции хирургического, гинекологического, нейрохирургического профиля, урологического. То есть все операции практически здесь можно осуществлять. По медоборудованию врачи обучены. Каждая, когда установка, каждое оборудование проходит, мы проводим обучение именно со стороны производителя. Қарқынды терапия палатасы, заманауи өкпені, жасанды желдету аппараттары, дефибрилляторлар, мониторлар және жылжымалы бақылау аппараттарымен жабдықталған. Тағы бір жаңа жабдық, қуаттылығы сағатына 60 тест болатын иммуногематологиялық анализатор. Аймақ басшысы науқастарды қабылдау және оларға көмек көрсету мерзімдерін қатаң реттеу қажеттігін атап өтті. Осы регламенттердің орындалуына үнемі мониторинг жүргізу қажет. Сонда ғана біз медициналық инфрақұрылымға салынған инвестициялардан нәтиже аламыз. Ең бастысы, ауруханаға түскен науқас барлық қажетті медициналық көмекті осында алуы тиіс. Облыстық кардиологиялық орталық жанындағы инсульт орталығы, рентген эндоваскулярлық хирургия зертханасын және стерилдеу бөлімшесін қайта жоспарлау нәтижесінде құрылды. Мұнда шұғыл науқастарға арналған палаталары және операциядан кейінгі ауыр науқастарға арналған қарқынды терапия палаталары бар қабылдау бөлімі. Сондай-ақ компьютерлік томография кабинеті және рентген операциялық бөлме қарастырылған. Олардың барлығы пациенттерге жедел және бір жерде көмек көрсетуге мүмкіндік беретін заманауи жабдықтармен жабдықталған. Кардиоорталықтың басшысы Әділжан Әлбазаровтың айтуынша, бұл орталыққа деген қажеттілік жыл сайын өңірде инсультті науқастардың көбеюіне байланысты болды. Тек өткен жылда 2,5 мыңға жуық адам инсультке шалдыққан. Енді жаңа ашылған бөлім алғашқы диагностиканы 7 минутта анықтауға мүмкіндік береді. На компьютерной томографии, если мы видим уже ишемические поступают сюда, и здесь проводится уже селективный тромболизис, если это первые 6 часов, то тромбоэкстракция, тромба. Сколько времени вам нужно будет, чтобы диагностировать инсульт в этих сегодняшних условиях? Ну, я думаю, что это 15-20 минут. То есть 4-5-7 минут там, компьютерная томография 20 минут. Компьютерная томография 20 минут, и после этого уже верификация диагноза. Енді кардиологиялық орталықты толыққанды клиникалық диагностикалық кешенге айналдыру жоспарланып отыр. Бұл операция жасауды қажет ететін қан тамыр аурулары бар пациенттердің санын едәуір азайтуға мүмкіндік береді. Осы күні орталықта жылына 600-ге дейін жүрекке ашық операция жасалып келсе, болашақта бұл көрсеткішті 1000-ға дейін жеткізу көзделген.
Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша күрделі жөндеуден өткен тағы бір нысандардың бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы дарынды балаларға арналған облыстық қазақ гимназиясы. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде мұнда үш күрделі жөндеу өтті. Атап айтсақ, ғимараттың шатыры ауыстырылып, мектептің ауласы абаттандырылды. Сондай-ақ нысанның қасбеті толығымен жаңартылды. Осы жұмыстарға барлығы 75 миллион теңге қаражат жұмсалды. Жұмыспен қамту жол картасы аясында үш күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ол мектептің шатырын ауыстыру, сосын алдыңғы бетіне брусчатка төсеу мектептің алдыңғы жағына, одан кейін фасадын толықтай өзгерту жұмыстары жүргізілді. Одан кейін ағымдағы әрлеу жұмыстары жүргізілді ішкі ғимараттың ішкі жағына. Одан кейін заманауи мектеп жобасы аясында оқу кабинеттері толықтай дизайны, жаңағы әрлеу жұмыстары барығы толықтай жаңартылып, жиһазбен, заманауи жабдықтармен жабдықталды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының шеңберінде ішкі әрлеу жұмыстарына 89 миллион теңге бөлінді. Мектеп басшылығының айтуынша, мұндай өзгеріс білім ордасы үшін үлкен мәртебе. Бұл әрине біздің ұстаздарымызға да оқушыларымызға да өте бір жақсы мүмкіндік. Оқушыларымыздың бойындағы прагматикалық қабілеттерін ары қарай жетілдіруге, ары қарай өздерін көрсетуге және ұстаздарымыздың кәсіби шығармашылық деңгейде жұмыс жасауына қажетті жабдықтардың барлығы бар. Енді осы жасалған жағдайлардың барлығын дұрыс біз іске асырып, оқушыларымызға сапалы білім, жаңағы республикалық халықаралық деңгейлерде білім бәйгелерінен олардың орын алып, өздерін көрсете алуларына кепілдік болады деп ойлаймыз. Қазіргі уақытта мектепте 444 оқушы білім алады. Білім ордасы мектеп-интернат болғандықтан жатақханада ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Айта кетерлігі, мұндай күрделі жөндеу жұмыстары өткен ғасырдың 80 жылдары ғана жасалыпты. Өзімде осы қарасанырақта 93 жылы түлегімін. Мысалы қазір келде заманауи мынау бүкіл білімнің қыры мен сырын жетік меңгеруге, мысалы биология саласында осы химия әрбір технологияларды дамытады. Баланың бүкіл білім мен бойындағы талантын қандай қай жағынан алсақ та ұштауға өте жағдай жасалынған. Дәл қазір біз зертханада тұрмыз. Бұл жерде физика, биология, химия пәндері бойынша түрлі лабораториялық сынамалар өткізеді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жер түрлі қажетті құрал-жабдықтармен жабдықталған. Яғни, бұл заттардың көмегімен оқушылардың осы пәндерге деген қызығушылығы арта түсетіні сөзсіз. Ал мынау жатақханадағы бөлмелердің бірі. Айта кетерлігі, кешенде қыздар және ұлдарға арналған жеке бөлімдер бар. Мәселен, бұл бөлмеде 4 адам тұрады. Бөлменің іші оқушылардың тұруына арнайы жасақталған. Киім сақтайтын шағын қоймасы мен сабақ оқуға арналған орны да жайлы. Сәния Сансызбай аталмыш оқу ордасының 11-ші сынып оқушысы. Қазіргі уақытта ол ұлттық бірыңғай тестілеуге тыңғылықты дайындалып жатыр. Кітап оқып, күнделікті тест сұрақтарын жаттауға бүкіл уақытын арнайды. Осы мектепке келгелі алғаш осындай күрделі жұмыстардың бірі болып табылады. Сонда қазір дизайны да өзгерген болатын, көптеген жаңа өзгерістер енгізген болатын. Сонымен қатар бізде жарық көбінесе жақсы түсе бастады, сонымен қатар техникаларды ауыстырған болатын, сол компьютерлердің болсын көптеген осы тіпті жиһаздар соның барлығын ауыстырып, жаңа балаларға оқуына, талпыныстарына өте бір жақсы көмегін деген болатын. Санияның айтуынша, оқу кабинеттерінің заманауи өзгеру оқушыларға оң әсер етті. Күрделі жөндеуден кейін балалар сабақты одан әрі жақсы түсіне түсті дейді. Сәния болашақта гимназиядағы ұстаздары сияқты мұғалім болғысы келеді екен. Сондықтан мектепті тәмамдаған соң ұстаздық мамандығы бойынша жоғарғы оқу орнына түсуді мақсат қойған. Сәнияның құрбысы Аружан да бұл мектепте 5-ші сыныптан бастап оқиды. Айтуынша, гимназия одан сайын көркейіп, жақсара түсті. Әрине білінеді. Осыдан жарты жыл бұрынғы мектеппен және де қазіргі таңдағы мектепті салыстыру мүмкін емес. Қазір біздің мектеп өзге елдердегі ондай кинодан көрсететін мектептермен тең дәрежеде деп айта аламын. Себебі фильмде қарап отқан әдемі мектептерге қарасақ, біздің мектепте дәл сондай кейіпте. Яғни өзге балалар тамсанатындай дәрежедегі мектепке айналды.
Аружан болашақта тілші болғысы келетіндігін айтты. Сондықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде тиісті бал жинап, журналистика мамандығы бойынша оқуға түсем деген арманы бар екен. Шыны керек, бұл кабинеттердің өзінде сабақ оқудың өзі бір ерекше бір сезімде отырасың сабақ оқу отырған өзінде. Бұндай ремонттан кейін сабақта оқу ыңғайлы, мысалы, себебі тақталардың барлығы қазір заманауи тұрғыда, яғни сүртіп отырмайсың, барлығы ыңғайлы. Айта кетерлігі, жөндеу жұмыстарында қолданылған материалдардың барлығы қазақстандық өнім. Осылайша отандық өнімнің қолданысы кеңейе түсіп, әлеуметтік маңызы бар нысандардың жағдайы жақсара түседі.